құрметті көрермен, таңғы студионың төрінде құтты қонағымыз әнші Ахан Отыншиев. Жалпы, жазды қалай өткізесіз, демалысты қайда жоспарлап жатсыз? Осы демалысты ма? Иә, алдағы. Жазда. Осы демалысты ойлап отырым, күректі алып, бүкіл тойдың бәріне кіріп шықсам ба депші. Қанша мүмкіншілік береді, сонша кіріп шығапсақ па деп, өйткені ана жаздан қиналып қалдық та. Алдыңғы жаздарда қыдырып жүрдік, күшіп жүрдік. Енді ондай жаз бізге енді өнер адамда енді ғана ашылып атты ғой. Сондықтан бізге пока қалада болатын сияқтымыз. Мүмкін сезон біткенше, одан кейін мүмкін шығарармыз жаңағы. Жалпы жазда демалыс емес, жұмыс болады. Жұмыс. Жұмысқа деген негізгі ой нетіп отыр. Кім біледі, демалыс оқып қалатын шығар, негізі Дубайға барам деген ой бар. Біз барамыз деп, или Дубай, или жаңағы неге Стамбул жаққа ма, Анталияға ма, көреміз енді. Жалпы конкретно емес, но бастысы өнер енді басталды, кірісіп жатырмыз. Қалай енді, тойлар болып жатыр ма? Аха, енді басталды, аха. Жай-жай басталды, оны айтуға да қорқатын болып жатыр. Айтайын десем де болмайды, айтпайын десем де. Көңілім ашайын десем де, бұлай айтпайын десем де, бұлай болып жатырмыз. Иә, әйтеуір екі түрлі бір сұмдық болып жүрміз. Бандит болып кетті ғой кәдімгідей. Бандиттер бұрында палаткаларда тығылып тұрады ғой кәдімгідей. Бүйтеді ғой еще бірін-біріне. Той болайын деп жатыр дейді да, бұрында Диана келші, мынаяққа келші. Оказывается, той болайын деп тура Болат, Болатын хабарласам, брат дейді да. Болатын хабарлассаң, жай жай еще адрес айтпайды. Сендер сатпаймын, жүре беріңдер, жүре беріңдер, жүре беріңдер. Қай мәшемеге келесіңдер? 048. Оңға бұрыңдар, оңға қарай бұрыңдар дейді. Тоқтай қаласың ана бандар. Тоқылдатады да, ашады жаңағыншы. Астыға қарай жіберіңдер, екіншісі жабады жаңағы. Подвалда тұрсың. Кім не бандиттер болады ғой кәдімгідей шаха. Кім не тыныш, тыныш, тыныш. Бір жолы бір той басталып жатыр. Жаным ау, жүрегім ауырып кеткен. Әдемі той басталды. Аталар, апалар ұшып жүр ғой ана. Нелердің артынан қашып жатыр. Ана әйел бешіре көйлек алған ғой деймін жаңағы. Айналайын көйлегімді жыртып алдым. Келесі де қашып бара жатыр ғой ступенкалар. Мен келесі тойханадан қашып бара жатыр. Барсам, уже тойдың ортасына келген администрация, акимат келіп, обал болды деп қоямын енді, бірақ енді өзіңіз қалай ойлайсыз, жалпы осылай дұрыс па, тығылып той жасаған дұрыс па? Мен ештеңе айта алмаймын. Мен эфирде отырмын ғой, сіздерге рахат айта саласыз, аха. Енді жалпы көрмеймін, бірақ шынымен де тығылып той жасағаннан гөрі арымыз таза болған жақсы. Әлі карантин уақыты біткен жоқ, сондықтан жалпы маскамызды тастамай, адам көп жиналатын жерге бармауға тырысыңыздар. Дегенмен де Ахан мырза айтып жатыр ғой, киноның бір сюжеті сияқты да. Ештеңені жасырмай байқұс бәрін айтып жатыр, ағынан жарылып бізге келіп таң атқаннан. Өзі оразасын енді ашып жатқан шығарсыз, иә, оразаңызды шайдан алып отырмыз. Иә, тамаша. Енді айтып жатыр ғой жаңағы, өткен жазда онша жұмыс болмады, бәріміз үйде отырдық деген сияқты. Пандемия болды. Енді сол кездерде бір шығармашылықпен айналысқан кезіңіз болды ма? Бір жаңа әнге? Карантинге ма? Иә. Мынандай карантинге мынандай шығармашылық дайындап қойдым. Рэп жазып қойдым. Примерно стихиясын айтып берейін. Әйелім мен күйеуім отырады. Айқай шу дейді. Жұмыс жоқ, не істейсің? Ана өнерде де. Өнер, ол жерден басқа жұмыс жоқ та. Ей, мына бала шаға нету керек, и звондайды, Каспи банктен құрметсізге звондап тұреді. Әй, тұтыстырыс, ана бешері сынады, сонымен дала кетеді, сценарийім ба? Таңертең тұрамын деймін, нервы на пределе, жуткий кошмар, самолет, шу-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 
келе дейді та жаңаға. И так, өзім машинамен отырып, қаққа барамын білмеймін, артта уй. И так, нервируюсь, право примите, дейді. Причина остановится, брат, коронный вирус дейді жаңа. Содан, содан жәнінде бір балай көйдет жаңа, брат, шашың ағар кетті ғой дегенде жаңа. Я не блондин, я не блондин, менім шашымды ағартқан этот карантин дегенде. Осындай рэп шығармақшысыз. Осындай, аға. Шықты ма жалпы? Жоқ, сұрап отырсың, мен соған жауап беріп тұрдым да, күйік біткенін айттым. Примерно соны айттым, сондайларды шығардым. Ол енді Россияға өтетін әндер ғой енді. Бізге қазаққа қазір оны шығарш, қорқасың ғой енді. Бәтті ғой қазір таңертең қарап, самолет ұшты десең, дошын жоқ болып кетейін деп тұрсың ғой. 48.500 теңге дегендей. Өкіметке байланысты нәрселерді шығаруға болмайды ғой енді.
Сосын амал жоқ көнесін, сөйтіп, күй бірден кеш жатыс. Түсінікті енді, Ақан, жалп енді осы қиын кезде көптеген жұлдыздар жеке бизнесін ашып жатты, жеке кәсібін ашып жатты. Сізде қалай бар ма? Бәлде болашақта ой бар ма? Жоқ, осы болашақтағын деп отырсың ба? Жоқ, қазір бар ма, әлде болашақта жоспар бар ма? Жоқ, болашақта бар ғой, болған ғой карантин, құрт жіберді ғой. 500 лексус алған, сат жіберді, соны жедік біткенше. Малымыз бар еді, тағы бір екі жеп береді, бірада. Оны соны бәрін жеп, соны бітірдік қой. Карантин бойы жиған тергеніңізді жеп. Жейсің, есесің басы. Аппетитіңіз зор екен сіздің. Ет, кете береді. Жүрін жейсің ғой, аулауы жалғыз жемейсің атаңызды. Енді, мысалы, сіздің әріптестеріңіз бар, біздің студиямызға келіп, өзінің жаңадан ашқан бизнестерін айтып, біреуі тандыр нан сата бастапты, біреуі кофе ашыпты, біреуі шоколад сатыпты. Енді сол сияқты, мысалы, бағланғандырайыз. Жоқ, ондай мелкі бизнестерді барымыз ғой, ондай майда жүрді. Бізде мен, например, жалпы, мен скорпиондармен айналысатын. Қандай? Скорпион, тірі скорпиондар бұрын. Скорпион? Онымен не істейсіз? Оны мен жинап Қытайға өткізетін мысалы. Одан кейін. Оны қайдан жинайсыз? Бізде бар ма? Иә, мойынқымда бар ғой. Одан кейін сұңғыла біз мия дегенмен айналысатынбыз. Мия деген өсетін не? Оны істеткізбейді карантин болғаннан кейін. Сол сезонда болды. Менің жұмыстарым байланысты карантинге болды. Сондықтан әннен басқа олардың бәрі жабық болғаннан кейін менен білмеймін басқа жұмыс қолымнан келмейді. Бір неге бардым, малымыз бар ғой енді, амал жоқ, жинаға малымыз бар. Әніміз екеміз мал саттан кетіп. Қой бар, мал саттан кетіп тұрсам, мал сатып тұрмын жа, чуда ғой өзім, базарым чуда, талай мал сатып жүргем. Енді чудың бойы болып, әнші болып мал сатып тұрмын да жаң, қиын алғаннан. Әнім не олтан, қой, не деп атып, жылқыларды сатып тұрсам, дауыстар шығып атыр. Қандай? Мал сатып кетті ғой деп. Ана естігеннен кейін бар ғой жаңағы. Жалай мен мәшеде отыра берейінші дедім. Сатпай қойшы дедім. Мал сатамайды екен дедім. Білмеймін. Кемейді. Артын ба айтпаса да болды. Былай естіп тұрмын, айтпай қойшы екен деймін. Жүрем. Күшті болып тұрам. Өш қаттан ғой деп. Кезінде мен шақырғандар болған, бармай ағам ғой деймін. Ана кезінде деп 1 миллион деп өш қат тұрсың қарашы анандай қойды да жылқысын сатамай тұр деп. Қой құрсын, не ояққа бармайсың. Не бір жұмысқа кіріп алайын десең, келмейді өнер адам болғаннан кейін бір ыңғайсыз сөйтеки. Сен қапты, бүйт қапты, сүйт қапты дегенге. Сонымен әндер жаздырып, қолдан келгенше майда шүйде жаңағы мацкл саттық біз енді қолымызда реклама жасап мацкл сатамыз жаңағы. Өзіміз көрді, Инстаграм деген бар, не бар, өтірік біреуді мацкл айдап шығасың жаңағы. Сөйтіп сол мацкл, дос баламыз мацкл айтып рекламирует етіп, сондай нәрселерді айтып айналысып. Түсінікті, өте керемет, қызықты болып жатыр. Өте көңілді сұхбат болып жатыр. Дәл қазір ана сериалды қызық жерінен үзіп жібереді ғой жарнама. Біз де сол қызық жерінен үзіп жарнама берейік, одан кейін қайтадан жалғастырамыз қызық әңгімемізді. Қымбат көрермен, таңғы студия бағдарламасы қайта сіздермен бірге. Бүгінгі студиямыздың құтты қонағы, елімізге танымал сүйікті әншілеріңіз Ақан Отыншиев. Ақан мырза, қайырлы таң қайтадан. Көңіл күй қалай, жақсы ма? Көңіл күй күшті. Отлично, нормально все у нас. Керемет. Енді сұхбатымыз ең бір қызықты сәтіне келіп отырмыз. Ол ойын. Біз сізбен кішкене ғана бір қысқаша ойын ойнасақ қазір. Кішкене миыңызды ары бері қозғалтып дегендей. Біз қазір бір сөз айтамыз. Соны сіз кері қарай оқу керексіз. Дайынсыз ғой? Иә, дайын. Ал енді... Олай болса баста? Мен бастайым ба? Лабы. Лап. Лабы. Бал. Тамаша. Лоқ. Қол. Малақ. Қа. Қам. Лаққам. Малақ. Сіз тоқтаңыз, перебивать етпеңіз. Сіз үшін уайымдап отырмын. Малақ. Халақ. Қалам мы? Қалам. Қалам. Бес әріп болса қиын болып кетеді екен. Ақан мырза кәдімгі қолмен санап отыр ғой. Жүк. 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 Күз. Көз. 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 Ақмус. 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 Мус. Иә. Ақмус. Ақмус. Былай ұстаймыз бейтіп. Сум. Сумка. Қыздар бейтіп ұстайды. Сумма. Сумпа? Сумка. Сумпа ғой, а? Дұрыс айтыңыз. Қыраж. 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 Қыраж.
саусақтар мен ассоциация етеді ғой деймін, әр саусаққа бір-бір әріпті жазып қояды ғой деймін. Қыраш. Жа. Жа. Та-та. Мынандай не болып тұр, мына жақ қалай болып тұр, мына жақ? Жарық па? Жарық. Иә. Жап жарық. Сіз келіп, одан сайын жарық болып кетті. Одан сайын. Болған шығар енді. Енді екі қиындау сөз қалды. Сонымен болады. Пақ-қалық. Қалай дейді? Пақ-қалық. Пақ? Пақ па? Пақ-қалық. Пақ па? Иә. Пақ и? Қалық. Қалық па? Қалық. Қа? Қалық. Қал? Аха. Оқ. Құлақ. Құлақ? Иә, иә, иә. Құлақтың несі? Қап. Иә. Құлақ, қап. Ой, тамаша. Уәссә. Тамаша. Енді соңғысын өзің оқи саш. Енді соңғысы бар. Өте қиын. Тазиреп. Тота, ұзақ болып кетті оны. Маған қараңыз, маған. Тазиреп. Та? Ж. Тазиреп. Тази, а то та. Ой, бу, того мы взял, то мы взял. Зап, зап. Ж. П, п, п. А та. Там басталась. Тази реп. Таз, пиреп. Тази реп. Тази реп. Ми маш кет не укет. Ай, ты верши, не ма. Перезад. Бас. Я, мене. Я, я, я. Перезад. Зап, ты верши. Алтан, верши. Наха. Наха? Иә. Ахан. Оны біледі екен, оны біледі екен. Кедесі жүрген жағдайлар. Иә, Ахан мырза өте әдемі ойын болды. Иә, өте күшті. Сұхбатымызға жалғастырайық. Енді жалпы ән таңдауда нені ескересіз? Және өзіңіздің сүйіктіңдейтін. Қандай? Қандай әндер? Қандай әндер таңдадың, қандай әндер не тұрасың деп па? Мен енді бір тойский бір екі ән алдым өзіме. Одан кейін және жалпы махаббат жайлы жастар айтып жүр. Сондай алдымда. И және орыс тіліне. Россияға бай, мен топқа қарай, Россияға қарай жақындан келіп жүр негізгі. Өзім орысша көп айтатын болғаннан кейін. Жалпы мен Россияға Тюменге маған концертке шақырып жатыр. Көпшілік шақырып жатыр. Жалпы Россияға сол 2-3 орысша өлеңдер дайындап жатырмын. Тамаша. Енді сіз жалпы кіммен жұмыс істейсіз? Композитор, ақындармен? Николай Гнатюк «Птица счастья» деген әнді жазған, витасты көтерген, оқысы біраз. Мен оқысымен «Птица счастья» несін клипін түріп деген, лично сол кісімен бірге. Сол кісі продюсер өтеді ол. Оқысы сол алып кетеді сояққа, Тюменелерге. Сол сояққа да кетсем деп отырмын. Басында мен ақтар тойлар көп болды да, ояққа көп мен нетемадым. Өз елімде кішкене жарып алайын едім. Аяғында карантиннен кейін қиналдым да. Болмайды екен, енді Россия үлкен. Қолымнан келеді ғой, мен орысша өлеңдерді жақсы көремін. Ойымнан қазақша өлең құрастырамын десем де орысша өлеңдер тұрады. Өйткені ойымның бәрі орысша, орыс мектепте оқығаннан кейін ба. Көп жерлерде сұхбаттарға шақырады. Бір мен қазақша сөйлемейді деген көлді, вообще ауылдан шыққан біреу, вообще неграмотный, тупой ғой дегендей. Жоқ, жалпы мен орыс мектепті бітіргенмін, содан кейін орыс қазақша мүмкін кішкене нелерін білмейтін шығармын. Сіз керісінше орыс тілінде таза жақсы сөйлейсіз. Қазақша? Жоқ, орысша жақсы. Орысша жауапты. Мыслым бәрі орысша. Орысша жақсы айтамын. Негізі сізді сырттан қарағанда, әніңізге қарағанда керісінше қазақи қазақша. Қазақшаға жақын. Жоқ, жоқ, мен амал жоғынан неттім ғой, айтпасе орысша өлеңдер жақсы көремін, кейсайымнан. Түсінікті. Енді Ахан мырза, студиямызға келіп осындай көңілді, қызықты, жақсы әңгіме өрбіткеніңізге көп-көп рахмет. Рахмет. Шығармашылық табыстар тілейміз. Рахмет. Биг-биг белестен көріне беріңіз, бұйырса. Рахмет. Саған да соны тілеймін. Голливудтан шықпа, бауырым. Бұйырса. Сол Ресей мемлекетін бағындыруға. Амин, бауырым. Осындай ашық, көңілді сұхбатыңыз үшін сізге көп-көп рахмет. Сіздерге де көп рахмет. Өте риза болдым. Сондай үлкен адамдар, муслим мен үшін герой. Рахмет. Менің номер один. Это человек легенда. Ал, Ахан, біз дәл қазір бір бейне материал көрейік, одан кейін сіздің әніңізді барша көрген болып тыңдаймыз.
Көп-көп рахмет, Ахан Мырзаға, Дуғыл Шапалақ, осындай, керемет. Көп-көп рахмет, ал құрметті көрермен, осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Ертең дәл осы уақытта сіздермен қайтадан жүздесеміз. Алматы арнасы қосылып олсын. Сіздер біздермен біргеміз.